Ішкі істер министрлігі жаңа заң жобасын әзірлеп шықты. Ол заңға сәйкес әр адам өз қалауы бойынша дактилоскоптық және геномдық тіркеуден өту керек. Яғни саусақ белгілерімен қанының тобына дейін хатталып, ішкі істер министрлігінің ақпараттар базасында хатталмақ. Сотталғандар, күдіктілер, күштік құрылымдардың өкілдері мен әскерилер, өрт сөндірушілер, құтқарушылар, қорықшылар, инкассаторлар мен әуе және су көліктері экипажының мүшелері, сондай қауіпті өндіріс орындарында жұмыс істейтіндер міндетті түрде тіркелуі керек. Олардың қатарына шетелдіктердің бір бөлігі, еңбек мигранттары, Қазақстанға тұрақты тұруға келгендер мен депортацияға іліккендер де кіреді. Мамандар бұл заңды бұған дейін қабылданған жеке мәліметтер туралы заңның жалғасы дейді. Өйткені ол заңға сәйкес барлық азаматтар саусақ белгілерін тіркеуге міндетті. Запастағы генерал Михаил Иванұлы бірін-бірін толықтырып тұрған заң жобаларының қоғамға берері көп дейді. Бұл ең бірінші қайғылы жағдайда зардап шеккен адамның кім екендігін анықтау үшін қажет. Мен бұрынғы ішкі істер саласының маман ретінде, тәжірибелі тергеуші ретінде айтарым, біз кезінде талай қылмыстармен қатар жақындарын жоғалтқан адамдарға табылған мәйіттер арасынан туыс тумаларын анықтап бере алмадық. Потом еще и возглавлял областное управление. Десе де құқық қорғаушылардың бұл мәселеге қатысты өз айтарлары бар. Бұл жиналған ақпараттар қылмыстық істің ашылуына мұрындық болмайтынына кепілдік бар ма? Саяси қудалауларда да пайдаланбайтынына кім кепілдік бере алады? Менің пікірімше бұндай заң әрине керек, алайда осы барлық ақпараттарды қорғау механизмі қажет, жеке мәліметтерді қорғайтын заң керек. Қызығы біздің сауалнамаға жауап бергендердің дені жаңа заң жобаны толық қолдайтындар болып шықты. Оны өткізген дұрыс негізі. Бір жағдайлардың кезінде керек болатса деп ойлаймын өзім енді. Отпечатку өткізгенде ертең мысалы преступление бір бәлелер болған кезде табуға оңай болады да. Керек, мен ойлаймын өткізу керек деп. Сонда деп ойлаймын. Не үшін? Не үшін болғанда себебін білмеймін, бірақ сол дұрыс деп ойлаймын. Я адамның қауіпсіздік шаралары бойынша. Бұндай жауап жалпы қоғамдағы құқықтық сауаттың қандай екендігін көрсетсе керекті. Сондай-ақ көптің билік заң законының шегі мен шетін білмеуін де білдіреді.